Областта жыл басынан бері 69,2 мың гектар жер мемлекетке қайтарылды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев қайтарып алынған жер туралы ақпарат ашық және қол жетімді болуы шарт деген болатын. Осыған байланысты өткен жылы қайтарылған 256 учаскінің орналасу схемалары жер карта нүкте ғарыш нүкте кезет геосервисіне орналастырылуда. Бұл ашық картаға кез келген азамат жер карта нүкте ғарыш нүкте кезет мекенжайы бойынша кіріп, ұнаған учаскісін конкурсқа шығарылатын учаскілер тізіміне қосу жөнінде аудан қала әкімдігіне өтініш бере алады. Жалпы былтыр көлемі 157,3 мың гектарды құрайтын 256 жер учаскісі мемлекет меншігіне қайтарылса, алтаудан бойынша қайтарылған жердің 24,8 мың гектары ауыл шаруашылығы айналымына қайта алынған.